Сәлем, құрдастар! Эфирде жас толқын бағдарламасы және сіздерге бүгінгі қызықты ақпараттарды жеткізетін мен, Меруерт Тахан. 29 қаңтар халықаралық міндетсіз күн. Дәл осы күні құрдас, өзіңіз қалаған дүниені жасай берсеңіз болады. Тек жан-жағыңыздағыларға барлығы дұрыс екендігін және осы күннің атаулы күн екендігін ескертіп қойғандығыңыз жөн. Керемет қой, бір күн бойы өзіңіз қаламайтын істерді жасаудан бас тартасыз. Егер бұл күн жайлы білмеген болсаңыз, онда дәл қазірден ақ бастасаңыз болады. Ал біз жас толқын бағдарламасының редакциясы сіздерді қуантудан жалықпаймыз. Сіздер үшін дайындаған керемет жаңалығымыз бар. Енді біздің бағдарламамыздан қызықты сұрақтар айдарын тамашалай аласыз. Онда құрдастарымызға күн сайын ерекше сұрақтар қоятын боламыз. Ендіше экранға мұқият қараңыз. Мүмкін сіздің досыңыз өзіне қойылған қызықты сұраққа тапқыр жауап береді. Бұл енді қызық-қызық сұрақ екен әрине. Сессияны енді әркім енді әрталай бар. Біреуі оқып жатады, біреуі ақшамен жабады деген сияқты жалпы. Енді жалпы өз басым оқып жақпамын. Енді андасын ба енді. Бакалаврда ешқашан ақшамен жапқан кезім болған жоқ, бірақ магистратурада бір рет вообще барлық группа бір мұғалімге жинап бергенбіз. Шынымды айтсам, ақшамен жапқан кезім болмады. Өйткені мен мамандықты өзім сүйіп таңдадым. Және де қазақ тілі мен әдебиеті мен үшін өте жеңіл пәндердің бірі. Қанша рет жаптым? Екі рет или үш рет, сол қателесіп отырмын. Білмеймін точносын, екі рет, үш рет. Бәрін ақшамен жаптым. Нет. Сессия кезінде ақша құртпаймын. Барынша өзім күшіммен істеймін. Енді ол мүмкін, бұл негіз бар, бірақ сондай емес, өзім күшіммен. Бірінші курста жаптым. Жоқ. Иә. Қанша рет? Рет жаптым. Достар, дәл бүгінгі күні барлығымызда әлеуметтік желіні белсенді пайдаланамыз. Әсіресе, Инстаграм әлеуметтік желісін білмейтін жан жоға осы сіз бен біздің арамызда. Біріміз тек қызықты парақшаларды тамашалап жүрсек, ал енді бір достарымыз әлеуметтік желіде өзіндік контентін қалыптастырып, тіпті вайн түсіріп, одан кәдімгідей пайда да тауып жүр. Ондай замандастың бірі Нұргүл Сарманова. Ол күн сайын Инстаграм арқылы қанша қаржы табады, вайн түсіру үшін нені құрбан ете алады? Ой, осылай өз-өзіме сұрақ қойып тұра беремін ба, одан да үйіне барып өзінен сұрап көрейін. Сәлеметсіздер, қайырлы күн. Отырар телеарнасы жас толқын бағдарламасы. Есім Меруерт. Нұргүл Сарманова осы үйде тұрады ғой, иә? Аха, жақсы, кірсек бола ма? Кіріңіздер. Кіріңіздер, жоғары қара, мен қазір Нұргүлді шығарып келемін. Біз осындай Нұргүл Сарманова есімді аруды күтіп отырмыз. 1-2 минуттан кейін бізбен сұхбаттасу үшін осы бөлмеге кіріп келетін болады. Кеп қойдыздар ма? Әрине бұл қалжың ғана болатын. Қазір көтеріңкі көңілкемен Нұргүлмен сұхбатымызды бастаймыз. Алғашқы сауал. Вайн түсіруді қашан бастадыңыз? Мен вайн түсіруді бір жарым жыл бастадым құрбыммен бірге. Ең алғаш сізді танымал қылған қандай вайн? Мен құрбыммен бірге бірінші вайным ол достар туралы болған. Ол жақта досын сатып кету туралы вайн болған. Осы вайн өте қызықты болды. Сол Залинаға да үлкен рахмет. Сонымен бірге түсіп, олардың оқырмандары маған подписация ете бастаған. Осы арқылы мен де жалғастыра бастадым вайн түсіруді. Негізі, қандай тақырыптағы вайндар түсірген ұнайды? Қайсысы көбірек халыққа өтімді? Қандай тақырыптарды халық көп қарап, көп пікір қалдырады? Көбінесе отбасы жайлы, сабақ туралы, ол қазіргі менің оқырмандарым осы олардың жасына байланысты, оларға отбасы жайлы, достар туралы және де осы сабақ туралы көбінесе қызықтырады. Енді бір осы сұраққа жауап алмасақ ренжейміз. Вайнерлар, мысалы, Нұргүл, қанша табады? Вайнер. Бір жарнаманың құны қанша шамамен? Әртүрлі. Мен енді қатты көп алмаймын. Негізі, табыс көзіне айналдырып, осыдан бір пайда табуға бола ма? Иә, әрине. Ол мысалы біз көптеген магазиндер немесе
ең көп жарнамайтын ол пицца суши шығар бүкіл вайнерлерде. Көбінесе бартер арқылы жарналаймыз, олар бізге зат береді, біз оны жарналаймыз. Көбінесе бартер арқылы. Сол бір сұрақ мен мазалап жүрген. Неге пицца суши жей береді вайнерлердің барлығы? Тоймайсыздар баш? Жалықпайсыздар ба? Енді сұрайды, біз сізге суши пицца берейік, сіздер бізге жарнама істеп берсін деп, біз әрине мақұл дейміз. Өзіңіз қатты еліктейтін, көп қарайтын қазақстандық кімдер бар вайнерлерден? Маған көбінесе қазір Джо Кассис ұнайды, Картоп ТВ ұнайды, Ефрем және ұнайды. Кімге еліктеуге тырысасыз, бар ма ондай да? Еліктеу емес, өзімнің контентім бар, өзім контентім жаңа, өзімнің идея арқылы өзім бастаймын барлығын. Жалпы көбінесе қандай тақырыптағы видеолар, вайндар ұсынасыз елдің назарына? Көбінесе қазіргі басында ол әзіл қой вайндар еді, қазір көбінесе осы еліміздегі проблема жайлы вайндар түсіреді, осы қаз қызығырақ болып жатыр. Мысалы, қазір мынандай дүниелер көбейіп кетті вайннан бөлек, тағы қаралым жинайтын бізде интернет желісінде біреудің төбелескенін, жаңа масқара болып жатқанын түсіріп, мысалы, міне кеше бүгіндегі қатты талқыланып жатыр бізде жасөспірімдер арасында болған төбелес, ондай түсіретін адамдар туралы. Не ойлайсыз? Бұрыс па? Менің ойлауымша, вайнерлер ондайды түсірмеу керек. Тек қана осы көрермендерге не қызық, соны көрсетіп, оларға қызықты нәрсені, ал осы төбелестерді көрсетуді итермелеуге керек емес. Өзіңнің бір Гиннестің рекордтар кітабына енгізгің келетін бір дүниең бар ма? Бұл мынау енсе дейді өзің тарапыңнан. Сен істей алатын едің, не енгізе алатын едің? Мен? Тамақ жейдің деген сұма. Күнде қанша тамақ жейсіз? Суши, пицца, жарнамалап. Мен Гиннеске ма? Оны ойланып көру керек. Осы ойланып уақыт бар ғой қазір. Не бар? Негізі адамның ойына не нәрсе бірінші түссе сол рас дейді. Бірден басыңа сап ете қалған. Жоқ, әзір етінде. Жоқ, әзір етінде. Ең көп келетін жаман пікір өзің. Ұнатпайтын, жек көретін. Көбіп жазатын, бәрліға. Осын туф, осын мінім-мінім. Таңертең ойынғанда осы сөзді естімей қойсам, оқымай қойсам, жазбаса дейсің. Бірақ? Ол мысалы, мен бір вайн түсірсем, көбінесе адамдарға ұнамауы мүмкін мен идеям, сол себепті мен вайн салатын кезде ойлаймын, осы жер ұнамай қалады, осы жердің қазір жазады, білді, оған уже ответім дайын. Мен көбінесе мән бермеуге тырысамын, себебі әркімнің өзінің ойы бар, сол себепті вайн қояр алдында көбінесе өзім сол мазалайды, осы жер ұнамай қалады, точно ұнамай қалады деген сияқты. Сол дәл келіп жатады? Иә, келіп жатады. Оны салмай қойсақ, сосын өзгертсек? Жоқ, мен ғана ұнаса, мен салам. Фишкасы сол жерде болса? Қандай сөз сонымен ұнатпайтын ең болады ғой? Мен мысалы бір көйлек кисем, кішкене қысқалау болып қалсам, қатты қысқа нәрсе кимеймін, бірақ немесе боянып қалсам біреді. Мысалы бір телевидениеге барсам боянам, немесе осы мен өлең айтқанда боянам, сол себепті боянғаннан кейін фото салған соң маған жазады, кішкентайсың, ұят емес пе, не боянасың, неге бұндай киесің, мен оны уже білемін солай жазатынын, сол басты. Осымен өзімізді толғандырған барлық сұрақтардың жауабын алып болдық. Бізді рахмет тағы да шақырып, уақытыңызды бөліп, сұхбаттасқаныңызға. Ой, осы сіздермен кездескен сәтте уақыттың зымырайтындығы ай. Бүгінге дайындаған қызықтарымыз осы, сіздермен ертеңге дейін кездескенше дейміз. Жас толқынды біздің YouTube-тағы арнамыздан да қарай алатындықтарыңызды естеріңізге саламыз. Ертеңге дейін амандықта, саулықта болайық.